Солай. Қалайсыңдар, достар? Мына Данкин Донатсмен жұмыс орным. Міне, мынандай пончик деген секілді тәтті нәрселерді дайындап сататын орын. Және сонымен қоса мынандай түрлі түрлі кофелер, ыстық, суық, мұзбен, мұзсыз деген сияқты дайындап сатамыз. Мына біздің тағы да машиналар. Андре, Андре менімен бірге жұмыс жасайтын қыз, осы американдық. Сонымен сол, осы біздің негізгі жұмыстар. Мына арт жақта тағы да сэндвич деген сияқты нәрселерді дайындап сатамыз. Одан ары қарай көрсетпейсің ғой, ыдыс аяқ жуатын жақтар, ыдыс аяқ жуатын жақтарды. Міне, тағы да мен бір қызметкер осында жасайды. Солай қызықтап шығарып. Мына жақта қонақтар келеді, осылай тапсырыстарын беріп жатады, аламыз да, тез тез дайындап береміз. Сол, бәріңе сәлем. Өшсей, қалай өшеді?